2014 жылы 358 автобус сатып алынып, оның 125-і осы уақытқа дейін келіп түсті. Қалған автобустар 2015 жылдың 1 июльге дейін келіп түсетін болады. Осы түсіп жатқан автобустардың алғашқы партиясы дефицитті толтыруға жұмсалады да, қалған автобустар ол ескірген автобустарды ауыстыруға жұмсалатын болады. Испаниялық Типса деген компания осындай зерттеу жұмыстарын жүргізіп, ол Астана қаласының жол көше жүйесіне байланысты қоғамдық көлікпенен жеткілікті дәрежеде қамтылғанын туралы сондай қорытынды шығарған болатындығын. Ал желінің кеңейту мәселесі ол көше желдің жаңадан салынуына байланысты біртіндеп ұлғаятын болады. Қоғамдық көлікпен жүру сапасы жақсы. Өз машинамен жүрем? Жоқ, өзіміздің машинамен. Қоғамдық көлікпен жүрем. Жеке машинамыз бар, күйеуім жүреді, біз автобуспен жүреміз. Жаңа автобус алсақ та көптер болады екен, өйткені Астанада көліктер өте көп. Қалалдарда бар, Павлодарда бар, Россияның бір қалаларында бар. Тек қана бір ғана жол общественный транспортқа берілген. Онда жеңіл көліктер өте жүрмейді. Онда кептеліс болмайды. Автобустың сапасы бензин арзандаса да автобустың билеті арзандаған жоқ проезі, 90 теңге сол. Жоқ, өте сапасыз, өйткені таңертеңгі уақытта отыратын емес, тұратын да орын болмайды автобуста. 40-шы автобуспен жүрем, сапасы өте нашар. Таңертеңгілікте, кешкілікте, вообще там, я бір жарым сағат жүріп барамын үйге. Үлкен адамдарға 90 теңге, балаларға 40 теңге. Біреулер ойлайды, жанармай бағасы түсті, төлем ақысы да түсетті. Бірақ төлем ақысы түспейді, өйткені бізге қазалуатқан резина дейміз, сосын ана құрал саймандардың бағасы үш есе өсіп кеткен. Бүгінгі таңда такси қызметі Астанада дамып келеді. Оған себеп халықтың көбеюі, индустрия жағынан және Астананың әл-ауқаты жақсарып келеді. Ең көп такси қызметін шақыру Часпик кезіне келеді. Негізі олар таңертең адамдар жұмысына барар алдында обедте және кешке. Жекеменшік таксистер болғаннан кейін оның сапасыздар да болады, сапалыдар да болады. Такси болғанда жолда ғана тоқтатамын, бұл шақырып көрмеппін. Менде әзірше автокөлік жоқ, бірақ дегенмен де негізінен таксимен қатынаймын. Бірақ кей уақыттарда жақын жерлерге автобуспен де қатынап тұратын уақыттар болады. Бірақ Астананың автобустарының сапасы өте жақсы. Әрбір астаналық күні аялдаманы айтып, бізге айтып, қай жерге баратынымды халыққа өте ыңғайлы деп ойлаймын.